Мақтарал ауданында қауын қарбыз кәсібі қайнап тұр. Аудан шаруалары өз өнімдерін еліміздің ішкі нарығымен қатар экспортқа шығаруда. Күн сайын 200-300 гектарға тарта қауын қарбыз тиелген жүк көліктер тұмыда Балтық жағалауы елдеріне, Түркия, Германия, Грекия елдеріне жол тартып жатыр. Жалпы бұйыл Мақтарал дихандары 14607 гектар жерге бақша дақылын еккен. Оның ішінде 3332 гектар жерге пленкалық қауын, 362 гектар жерге пленкалық қарбыз, 10643 гектар жерге ашық қауын және 270 гектар жерге ашық қарбыз егілген. Қазіргі таңда бақшадан жалпы көлемі 200 мың тоннаға жуық қауын қарбыз өнімі өндіріліп, оның 80% шет мемлекеттерге экспортталды. Жейінбет, валет сияқты сорттар тасымалдауға ыңғайлы. Дәмі тілі үйретін жаңа сорттардың арқасында соңғы жылдары мақтаралдық диқандар үлкен табыс тауып, Ресей мен Европаның нарығына еркін еніп отыр. Сондай-ақ бәсекелестік ортада жерлестеріміз Өзбекстан мен Түркменстан елдеріне де дес бермей келеді. Қазіргі таңда Мақтарал ауданының кіреберісіндегі логистикалық орталық жүк көліктеріне лық толған. Еуропадан және басқа да елдерден келген кәсіпкерлер үшін орталықта барлық жағдай жасалған. Атап айтқанда қонақ үй, кафе, автотұрақ, бассейн кешені, қосалқы бөлшек дүкені және көкөніс сақтау қоймасының қызметтері қарастырылған.